смарт-розетка. Жобада эндағанмен жүрсіп өк омар. Элемен Елисамбыта. Сын жүрсішіміз Байкенжи Ожан Рулька Брашына. Біздің жобасының мақсаты ақылды жүді дамыту. Осы мақсатқа жету үшін біз келесі міндеттерімізді орындадық. Arduino арқылы ақылды өте операциясы, интернет арқылы қажетті бағдарламаларды жаздық, және 3D модель құрастырып, 3D принтер арқылы оның корпусын шығарды. Жалпы ақылды өзінде үш талапқа сай болады. Ол жайлылық, үнемділік және қауіпсіздік. Ал біздің смарт сокетіміз осы үш талапты да орындай алады. Мысалы ретінде жайлылықты алсақ, сіз кез келген бөлмеде бола тұра, смарт розеткаға кез келген электр құралы қосылса, сіз оны телефон арқылы тез әрі жайлы қосып шығарыңыз. Немесе қауіпсіздік. Сіздің үйіңізде үй жануарлары немесе кішкентай балалар болса, ол әрдайым тоққа қосылып тұрса да, өшіріп тұрса, ол қауіпсіз болмайды. Және өрт қауіпсіздігі қауіпі аз болады. Және үнемділік. Біздің смарт сокеті 4 яшығы әрбірі бөлек-бөлек қосылып өшірілгеннен кейін тоқты аз тұтынады. Бұл ақылды үйдің бірнеше функциясы болады, қауіпсіздік жүйесі. Мысалы қауіпсіздік жүйесіне камераны жатқызайық. Камера арқылы біздің ата-аналарымыз бізді бақылай алады. Біздің не істеп жатқанымызды. Және де коммуникатор. Коммуникаторға бізге мысалы Алиса, Сири, Google помощник болады. Және де климат контроль ол біздің үйіміздің ылғалдылығы мен температурасын өлшейді. Смарт сокетті дайындауымыз үшін біз NodeMCU 3-ші версия микропроцессорын қолдандық. Ол ең басты ми болып саналады, себебі ол арқылы біз программамызды оқи аламыз. Және қосымша қатқыл реле және жайрелерді қолдандық. Біздің осы құрастырған жобамыздың мақсаты ол, мысалы, ата-аналарымыз айтады ғой, шайдың қоршы деп. Біз оны далада ойнап жүріп, оны қашықтан қосамыз. Біздің смарт сокеттің корпусы толықтай 3D принтермен шығарылған және үші Arduino NodeMCU 3-ші версия батасы қолданылған. Қазір үшін көрсетіп жүр. Мына қараңыз. Ол 220 вольт тікелей тоққа қосылады. Оның өшіп қосатын батырмасы бар. Және де блок питания арқылы NodeMCU 3-ші версия платасына тоқ жүреді. Одан кейін ол міне 4 релелерге қосылады. Осылар арқылы 4 яшқа қосылғаннан кейін осылармен біз оны басқара аламыз. Мына жерде 2 жай реле және 2 қатқыл реле. Осы 2 қатқыл релемен осылардың көмегімен біз оны қосып өшіре аламыз. Енді біз оны Telegram бот арқылы басқарамыз. Қазір сіздерге мысал көрсетейік. Міне, мен стартты бастым. Енді қазір контроль сообщениесі келеді. Міне. Контрольді басам. Одан кейін мына жерде 3-ші яшыққа қосылды. Сол үшін 3-ші... Қазір қосылды. Өшіріліп тұр деп тұр. Қазір. Енді қайтынан қосып көрейін. Өшіріп көрейін. Мұнда қазір сетпен проблема болды екен телефон. Сол сетпен қатты жұмысымен жатқан. Жақсы, рахмет. Сұрақтарыңыз арнады. Схеманы бір көрсең болды? Аға.